Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Эди Дима. Короче, бүгінгі видеода біз, яғни Майнкрафттан выживание ойнайтын боламыз. Иә, мен кішкене бастап қойдым деген сияқты сіздерге бірінші бастаған кезде қызық емес болады, сондықтан мен кішкене бастап қойдым өзіме. Бүгінгі видеода біз, короче, үй салатын боламыз. Енді кішкентай, енді бір нормально уақытша ғана тұратын үй. Иә, мен шейдермен ойнап жатырмын. Мына суды қарасаңыздар сіздер. Су просто шедевр ғой, су просто шедевр. Алысқа дейін бармайды, көрдіңіздер ма, бір жаманы. Қасына келсем бірақ шедевр болады. Ішіне кіріп көрсем, мұны тексерсең ішіне кіріп, осындай болады ше. А бірақ былай, ух ты, керек. Достар, мен үйді қалай саламын десеңіздер, мен ойымда былай болып жатыр да ше. Мына осындай мост саламын да, өйстіп жүретін мост саламын да. И мына бүйтіп жардан бүйтіп жүрген, короче, үй салғым келіп тұр. Мен өмірімде өйтіп үй салмағанмын выживанияда. Сондықтан мен оны қазір салғым келіп тұр. Бірақ қазір сала алмаймын, иә, қазір салуға уақыт жоқ қой. Біз қазір мына жақта кішкентай үйде тұратын боламыз. Енді сол 30 сосновый блок дейді ма? Осыдан тұратын боламыз кішкентай үйде. Ойбай, бұны бүйте салу керек. Так, өйстіп 18-ге бөле салу керек. Міне, көріп тұрғаныңыздай. Көптен видео шықпай кетті менде, иә. Оның да өздерінің себептері бар. Иә, так, достар, өйстіп саламыз. Так, мына жаққа өйстіп, өйстіп бір есік қоямыз, өйстіп, өйстіп. Өйстеміз да, мына жаққа өйстеміз, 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 өйстеміз да. Мына жаққа, короче, өйстеміз, өйстеміз. Блин, так, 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 все болды. Андай біреу, екі, үшеу, осы жерден жабамыз бұны өйстіп. И сосын резко өйстіп жабып шығатын боламыз бүкіл жерді. Ой, так, так. Өйстіп, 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 өйстіп жабып шығатын боламыз. Түсейікші осы жерге. Опа, опа, опа. Опа, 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 опа. Опа, так, опа, опа. Так, опа. Ёх, так, так. Блин, так. Так. Так, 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 так. Take your bicycle, I your bicycle. Take your bicycle, I bicycle. Так, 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 так. Тез осылай тастап аламыз. Тез, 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 тез. Өйстіп жасап алдық па, мына жаққа терезе емес екен. Енді осындай кішкентай ғана бір не қоямыз. Осындай төртеулік. Мына жаққа да осындай бір не керек бізге. Істейміз. Мына жаққа да істейміз. Опа, опа, болды. Мынаны алып тастаймыз да. И осылай төбесін көтеріп шығатын боламыз. Жеткенше көтереміз, жетпесе тұра береді сөйтіп. Жетпейді әрине енді. Деп, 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 деп. Ай, уақытша тұрамыз ғой бұл үйде, сондықтан мен қатты сағым келіп тұрған жоқ, өйстіп қоя салайық. Так, ішіне факелдар қояйық. Так, факелдар қоямыз қазір біз. Так, бір екі факел ала салайық, иә. Екі факел ала салайық. И сосын, так, қай жерге қояйық? Мына жерге қояйық та, и сосын мына жерге қояйық біреу. Болды, достар, бізде жетіп жатыр. Верстактың барлығын көшіруіміз керекпіз біз. Так, өйстіп көшіреміз. Так, мынаны да аламыз, печканы да, мынау төсекті де аламыз. Перо керек емес, әзірше лақта салайық. Құм теріп келу керек, мен жақта жақын жерде құм көріп тұрған сияқтымын. Так, так, верстак керек бізге, печка керек, мынау керек. Опа, верстак мына жаққа қоямыз, печка мына жаққа қоямыз да, мынау төсекті мына жаққа қоямыз, қоямыз. Сундукты аламыз әрине. Так, мына жақта печкалар кетеді. Осындай сундукқа қоямыз. Ішіне заттарды саламыз әрине, достар. Ішіне заттарды салатын боламыз. Тез, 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 тез сап тастайық. Так, так. Так. Печканы салып қояйық. Мына не берсін пока что. Ет. Менде уголь жоқ. Жақсы, терезелер қоятын боламыз алдағы уақытта енді. Міне осындай видео болды, достар, бүгін бірінші серия. Видео ұнаса обязательно, достар, өтініш, маған көмектесіп кетіңіздер, сіздерден бір көмек болсын. Менің подписчик саным 100-ге жетейін деп қалыпты сәл-сәл. Сіздерге сенемін деп ойлаймын, подписчикке жету 16-ақ подписчик қалды. 16 подписчик жетсе, бір адам, короче, бір адам 3 аккаунтмен тіркеліңіздерші, өтініш. Папаның телефоны ма, маманың телефоны ба, досынан тарат, бүкіл менің каналымды таратыңдаршы, өтініш. Менің каналыма, менің каналымды 100-ге жеткізіп тастасаңдар, 100-ге жеткізіп тастасаңдар, мен конкурс ойнататын боламын. Иә, егер сіздер менің подписчикамды 100-ге жеткізсеңіздер, конкурс ойнатамын. Жоқ, 150, иә, 150 подписчикке жеткізсеңіздер, конкурс ойнататын боламын. Бірінші орынға интро и пиар жасап беретін боламын. Екінші орынға мен оған не жасап беремін? Мен оған скин жасап беремін, и сосын скин, сосын аба жасап беретін боламын мен ол адамға. Ал үшінші адамға мен оған просто так, яғни просто так не жасап беретін боламын? Мен оған не жасап берейін? Оған, короче, мен 5 аккаунтмен тіркелетін боламын үшінші орынға. Сау саламаттай болыңыздар. Келесі бөлім күтіңіздер, тез шығады. Обязательно маған тіркеліңдер. Сау саламаттай болыңыздар.